Биылғы жылы Түркістан облысында ауыл шаруашылығы саласында тұрақты даму қарқыны байқалады. Мәселен, жыл басынан бері тамшылатып суару әдісі қосымша 1,7 мың гектарға ендіріліп, жалпы көлемі 19,3 мың гектарға жетіп отыр. Ал жылыжай көлемі 55,102 гектарға ұлғайып, жалпы көлемі 1,168 гектарды құрады. Бұл туралы Кентау қаласы Шаға ауылында өткен егінжай 2020 атты ауыл шаруашылық облыстық семинар кеңесінде Түркістан облыстық ауыл шаруашылығының басқармасының басшысы Нұрбек Бадырақов мәлім етті. Бүгінгі күнге облысымыздағы жылыжайларда жалпы 88,2 мың тонна өнім өндірілген. Оның 32 мың тоннасы қияр, 55,2 тоннасы қызанақ, 130,7 тоннасы қырыққабат, 656,8 тоннасы бұрыш. Бұдан бөлек Түркістан облысында бір алқаптан жылына 2-3 өнім алу жобасы сәтті жүзеге асып келеді. Бұл іске асқан 127 ауыл округтегі 1,668 агроқұрылым жұмыла кірісіп отыр. Нәтижесінде 4,7 мың гектар егістік алқап екінші өнім алуға дайындалуда. Осылайша Түркістан қаласы айналасында азық-түлік белдеуі қалыптасып келеді. Қазіргі таңда Түркістан облысында ерте пісетін 245,4 мың тонна көкөніс, пленка астында егілген, яғни ерте пісетін 11 мың тонна бақша, 22,3 мың тонна картоп пен 2 мың тоннаға жуық жеміс-жидек жиналған. Бұдан бөлек 727,2 мың тонна мал азығы дайындалған. Жалпы Түркістан облысында ауыл шаруашылығы жалпы өнімі 140 миллиард теңгені құрап, нақты көлем индексі 102,1% жетіп отыр. Жыл соңында ауыл шаруашылығы өнімі өткен жылдан 77 миллиард теңгеге артып, 106 миллиард теңгені құрайтын болады.